Орталық Азия елдері денсаулық сақтау және экология саласындағы түйткілді мәселелерді бірлесе шешпек. Осыған орай Алматыда қоршаған орта және денсаулық атты аймақтық кездесу басталды. Жиынға дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өкілдері Орталық Азия елдеріндегі экология саласының мамандары және отандық ғалымдар қатысып жатыр. Тақырыпты тілшіміз Аршын Кемелжан тарқатады. Сарапшылардың мәліметінше Орталық Азиядағы экологияға табиғи ресурстардың сарқылуы, зиянды заттардың көбеюі және ауыз су сапасының төмендігі әсер етуде. Елімізде экологиялық жағдайды бақылау үшін арнайы атлас жасалған. Нәтижесінде қазақ жерінің 70% жарамсыз екені анықталды. Ендігі мәселе құнары азайып бара жатқан жерлерді қайта қалпына келтіру керек. Экологиясы нашар аймақтардағы тұрғындардың денсаулығына көңіл аудару керек дейді сарапшылар. Жерді тозудың 70%-ке жеткеніне экологиялық атлас жасады. Соны арғарата сол бүгінгі күні сол қай сатыда екеніне ауыл шаруашылығы үкіметтен қаржы бөліп, міне биылдан бастап осы бүкіл жер ресурсын Қазақстанның қайттан картаға түсірейін деп атып. Бүкіл әлемдік денсаулық сақтау ұйымының өкілдері экономикасы дамыған Еуропа елдерінің өзінде ауыз судың нашарлығынан және қоршаған ортаның ластануынан жыл сайын 600 мың адам көз жұмады дейді. Сондықтан көптеген елдер баламалы энергияны қолға алуда. Бүкіл әлемдік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше бүгінгі күні 1,4 миллион ауру қоршаған ортаның ластануынан туындап отыр. Мұнымен қоса ауыз су мәселесі де көптеген елдерде шешілмей отыр. Қалымдар бас қосқан жиында қоршаған ортаны қорғау арқылы адамдардың өмір сүру көрсеткішін арттыру жолдары талқыланбақ. Аршын Кемелжан, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматы.